Тоқтар Төлешев бөлік арқылы билікті басып алмақ болған. Бұл туралы бүгін ұлттық қауіпсіздік комитеті мәлімдеді. Құзырлы органдар атышулы бизнесменге қатысты қылмыстық істі тергеуді аяқтаған. Сонымен қатар Төлешевтен бөлек 25 адам қылмыстық жауапкершілікке тартылып жатыр. Қазіргі уақытта бұл қылмыстарға қатысы бар деген күдікпен 13 адам қамауға алынды. Ал Төлешевке қылмыстық кодекстің 15-ші бабы бойынша айып тағылды. Толығырақ тілшіміз баяндайды. Асқанға тосқан, Шымкенттік атышулы кәсіпкер Тоқтар Төлешев қақаған қаңтардың 30-ында қамауға алынды. Сыра зауытының арқасында ақшаны күреп тауып, саудан сауға миллионердің құрықталуы шынында жаңалық болды. Баспанасын тінту барысында қару жарақ, есірткі мен оқу құралдары табылған еді. 5 айға жуық жүрген тергеудің қорытындысы бүгін жарияланды. Төлешев Қазақстанда бүлік жасауды көксеген болып шықты. Бүлік арқылы билікті басып алмақ болған бизнесмен 90 қарулы адамын сайлаған. Әрекетіне күдік тумас үшін жігіттерді алдымен СМЕРШ, кейіннен Вимпл Груп атты күзет фирмасына тіркеген екен. Оған қоса оның өз елімізден бөлек өзге халықаралық қылмыстық топтарды да қаржыландырғаны белгілі болды. Причастность господина Төлешева. Төлешев халықаралық деңгейде танымал Аслан Усаянмен, Ташкенттік Жора деген лақабатпен белгілі Георгий Сорокинмен, Мирный Гафур атты лақабаты бар Гафур Арсланбек Рахимовпен, Бухар Максим деген атпен танымал Нозин Жумаевпен, Ильяс Көке атты лақабаты бар Ильяс Султановпен тығыз байланыста болған. Осылардың арасында Гафур Рахимовпен Нозин Жумаев Тоқтар Төлешевтің Өзбекстандағы бірнеше кәсіпорында заңсыз еленуіне қолдау көрсеткен. Тоқтар Төлешев пен оның халықаралық сыбайластары өздерін бауырлас топ деп атаған. Ал шымкенттік кәсіпкер осы трансұлттық қылмыстық топтардың басшыларына қаржылай көмек беріп келген. Төлешев осы қадам арқылы Қазақстанның вице-президенті болып артынша мемлекет тізгінін қолға алуды мақсат еткен. Жұмысқа ойын жүзеге асыру үшін Қырғызстандағы қызғалдақ төңкерісін мұқият зерттеп, ереуіл арқылы елді арандатуды көздепті. Осылайша ойранның алғашқы ошағы ретінде батыс өңірін таңдаған. Для реализации своего плана по захвату власти. Билікке халық арасында жаппай тәртіпсіздік орнатып, халықты наразылыққа азғыру арқылы келуге болатынын түсінген ол, бұл арам пиғылын Қазақстанның батысында тез жүзеге асыруға болатты бұйғырған. Төлешев Қазақстанның батысында наразы топтар бар деп байындап, әлеуметтік экономикалық және өзгеде мәселелерді алға тарты отырып, соларды өз мүддесі үшін пайдаланбақ болған. Жаппай тәртіпсіздікпен әдейі ұйымдастырылған наразылық акцияларының барысында ол билікке ультиматум қойып, вице-президент лауазымын енгізіп, ол лауазымға өзі ие болуды көздеген. Тергеу барысында Төлешевтің ауыр қылмыс жасағаны дәлелденді. Құрған қарулы тобы оның бұйрығы бойынша адамдарды ұрлап, аяусыз өлтірген. Айтқан екеткендерге өршеленіп, тіптен мүліктерінде жойып жіберуден тайынбапты. Ақшаның буымен басын бәскеткен 25 басбұзар қазір қылмыстық жауапкершілікке тартылуда. Ал 300 адам Төлешев трагедиясының куәгері ретінде түсінік беріп жатыр. Асқарбек Қазанғап, Жандос Битабаров, 24 KZ, Астана.